14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер, әдеттегідей өздеріңізбен бірге хақтан хабар түскен аятты тікелей эфирде қайта қауышып отырмыз. Алла тағала қасиетті Құран-ы Кәрімде адамдарға ата-анасына жақсылық жасап, қарайласуды бұйырдық деген. Бүгінгі тақырыбымызда ата-анаға деген қамқорлыққа байланысты болып отыр. Егер осы тақырыпқа орай айтар пікір қосар ойларыңыз болса, дәл қазір төмендегі телефон нөмірлеріне хабарласуларыңызға болады. Ал біз студияға шақырылған қонақтармен таныстырып өтсек. Алматы қаласы Бәйкен мешітінің наиб имамы Ербол Сағиұлы және Алматы облысы Қарасай аудандық тарихи өлкетану музейінің директоры белгілі ақын Серікқалиев ағамыз. Ассаламу алейкум, қош келдіңіздер. Уалейкум ассалам. Алғашқы сұрақты Ербол аға өзіңізден бастасақ, жалпы әне міне дегенше көзді ашып жұмғанша Рамазанның соңғы 10 күндігінде де келіп жеттік. Биылғы Рамазанға Алматы қаласындағы ең көрікті мешіттердің бірі Бәйкен мешіті қандай дайындықпен келді? Қандай жаңалықтарыңыз бар? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Құрметті көрермендер, құрметті қонақтар, баршамыздың Алла Тағала ниетімізді қабыл етсін. Биыл Рамазан өзі жақсылық айы. Жаратушыға жалбарынып, жасырын ғибадат жасайтын ай, яғни ораза ұстау, өздеріңіз білесіздер. Бізде Бәйкен мешіті болсын, жалпы Қазақстандағы барлық мешіттер Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының арнайы жасалған жоспарының аясында осы ерекше дайындық жасалады. Соның үшін біздің Бәйкен мешітінде де діни басқарма тарапынан болған барлық тапсырманы таңғалықты түрде бас имамымыз өзі ұйытқы болып, біздің барлық тыңғылықты түрде дайындалып, жақсылықтар жүзеге асырылып жатыр. Мысалға, жаңағы қазіргі уақытта 500-ден астам адамға мінекей ауызашарлар беріліп жатыр. Тиісінше қайырымды жасайтын, жақсылық жасайтын, жақсылыққа жарысатын ай болғандықтан, көмек қолын созып келген адамдардың бәріне мүмкіндігінше жақсылық жасалып жатыр. Аллаға шүкір, және де бізде күнделікті хатым Құран жасалып, дұғаларымыз жасалып, Аллаға шүкір, сондай бір биік дәрежеде, биік деңгейде өтіп жатыр деп айтуға толық негіз бар. Аллаға шүкір, неге деген кезде Рамазан айы келгенге дейін баршамыз сағына күтеміз. Рамазан айында бидайдың түйіріндей болса да бір жақсылық сауап істеп қалайық деп бәріміз ұмтылатын ай. Сондықтан біздің Бәйкен мешітінде де Аллаға шүкір осы сауаптан құр қалмау үшін бар жоғары деңгейде мүмкіндігінше Аллаға шүкір осы жақсы жұмыспен дайындалып, дайындықта жоспарланған барлық қайырымды істердің бәрі жүзеге асып жатыр деп айтуымызға негіз бар Аллаға шүкір. Жақсы, мешіттің есігі жамағат үшін 24 сағат айқара ашық. Мешіттің есігі ашық әрине. Жақсы, Серік аға, сізге биылғы Рамазан несімен ерекше болып жатыр? Енді әр адамда болады ғой, былтырғы жылдан бір әттеген айлар болады дегендей, осыған байланысты бір жігерлендіріп қойсаңыз көрермендерді. Өткен жылы Рамазанның соңында бір өлең жазғанымда ұтылыс деген. Ішім күйіп тұрып жазған едім, әттеген ай өткізіп алдық ау деп. Биыл барынша тыңғылықты дайындалуға тырыстым. Арнайы мынау отпуск дейді ғой, алып алып, арнайы енді кәдімгі қолымызға Құранды алып, сонымен Рамазанды барынша ойдағыдай өткізуге, өкінбей өткізуге тырысып жатқан жағдайымыз бар. Енді қаншалықты екенін Алла біледі әрине. Анандай мынандай деген біраз шаруалар істелініп отыр, бірақ оның бірін айтудың қажеті жоқ шығар. Иә, Алла қабыл етсін, Алла сауаптан жасын. Ербол аға, енді бүгінгі тақырыбымыз ата-анаға деген құрмет, ата-анаға деген қарым-қатынас жайлы болып отыр. Осының бір маңыздылығына тоқталып өтсеңіз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дініміз ислам жалпы жақсылыққа шақырады. Жақсылыққа біз осы аманат берілген жан кеудеден шыққанша жақсылық жасауға бәріміз тырысамыз. Биыл Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы биылғы жылды ислам және отбасы деп жариялады. Отбасы деген баршамыздың алтын ұямыз. Отбасының әрине басшысы да ол әке, отбасының берекесі де киесі де ол әрине біз анамыз. Алла тағала Құран-ы Кәрімде Ауызу биллахи минаш-шайтанир-раджим, бисмиллахир-рахманир-рахим, ва қада раббука алла тағбуду илля ияху ва бил валидайни ихсана, садақаллаху лазим. Жалпы Құрандағы Бақара сүресінде Алла тағала не деді? Раббымыз өзінен басқаға құлшылық қылмауды және ата-анаға жақсылық қылуды және олардың қасқабағына қарауды бұйырды.
Сондықтан біздің құлшылығымыз Аллаға, қадір құрметіміз ата-анаға болу керек. Неге деген кезде ата-ананың разылығы Алланың разылығы. Ал ата-анаға қадірін біліп, соған қызмет қылсақ, біз нағыз мұсылманның сипатына лайықты амалдарды жүзеге асырамыз. Және осы Құранда Алла Тағала айтқандай, олардың біреуі немесе екеуі қолында қартайса, яки болмаса олардың біреуі жаңағыдай ауырып қалса, яки болмаса олардың бір бойынан күш қуат кетсе, біз солардың қызметіне жарап тұруымыз керек. Және әр уақыт Алла Тағаладан, қазір Рамазан айы ғой. Рамазанда Құран түсті. Құранда Алла Тағала осындай жақсы амалдарды бұйырды. Және осы жерде айтпағымыз, жаңағы айтқандай, егер де олардың біз Рамазан айында болсын, басқа уақытта, бес уақыт намазымыздан кейін болсын, қай уақытта болмасын, соларға, «Я Раббым Алла, мені кішкентай бала күнімде, бұлар өзі алақанына салып, аялап, ерімін төккендей, Алла сен бұларға рахым шапағатыңды төккейсің» деп дұға жасап, солардың тілеуін тілеп тұруымыз керек. Яғни, ата-анаға қызмет қылу, олардың қадірін білу, тіптен оларға киімеу, яғни түх демеу, ол әрбір адамға, мұсылманға парыз деп айтсақ болады. Неге деген кезде бізді Алла жаратты, бірақ жаралуымызға осы ата-анамызды себепші қылды. Біз осы ата-анамыздың қас-қабағына қарап, солардың қызметіне сыпайы сөйлеп, солардың әр уақыт қал-жағдайын сұрап, хабарласып, осы кісілердің қызметіне жарап, жаңағы құлшылығымызбен қатар құстың қосқанатындай осы құлшылығымызды да және ата-анамызға қызмет қадірімізді жоғалтпай жүрсек, Аллаға шүкір, біз еш уақытта жаман болмаймыз. Оның бәрі отбасынан басталады. Ақылшымызда әкеміз, біздің тілеушімізде, жәннатымызда ол анамыз біздің. Сондықтан көзінің тірісінде қадірін білу керек. Жақсы. Сергаға кейде жаңа ата-анаға тұқ деп те айтпау деп жатыр ғой. Кейде ата-ананың қадіріне жете алмай қалатын жағдайлар кездеседі. Енді Рамазан айы тәрбие айы дейміз, осы айда әр адам өз-өзін былайша айтқанда тәрбиелеп қалу керек шығар. Осы тұрғыда қоятын сұрағым, ата-анаға қандай жақсылық жасауға болады Рамазан айында? Енді менің бір жақын құдам бар. Жақында үйіне бардық. Сонда біз барып, енді келіп отқан құдаларымыз, біз енді төрге тұрсақ болатын сияқты. Бірақ ол айтты, төр менің анамныкі деді. Сонда өз анасына да айтып қойған екен. Үйге кім келсе де төрсіздікі дейді. Қандай риза болдық. Өйткені анасын кәдімгі аялап апарып төрге отырғызып қойды. Сонда осындай өмірде болып жатқан нәрселер бар, тек үлгі алатын, үлгі алуға не керек. Енді қазір біреулер Рамазанда тек қана қарын аштыру сияқты ойлап қалады. Жоқ, бұл жерде адам өзін тәрбиелеу керек және осы Рамазандағы алған тәрбиені ары қарай жалғастыру керек қойды. Соған енді соны бәрі елге айтқың келеді, тілің жеткенше. Өйткені бұл Рамазан деген тек қана өтіп кететін ғана нәрсе емес, ол өзге айлармен салыстыруға келмейтін ай. Тіпті барлық айды қоссаң да Рамазанға жетпейтін. Осыны жіберіп алған адамға енді не деген өкініш. Сондықтан енді әлі де болса, қанша күн қалды, азы бір 10 шақты күн қалып отырса, 10 шақты күннің өзін әлі де егер аса мән бермегендер болса, мән берсе екен деп ойлаймыз енді. Қосымша енді айта кеткенде, Рамазан өзі бисмиллахиррахманиррахим жақсылықтың айы ғой. Фастабиқул хайрат деп Алла Тағала Құранда айтады. Желден жүйрік болыңдар жақсылыққа деп. Серік ағам енді ақын, ардақты ағамыз ғой. Қосымша мен енді сұраққа қосымша айтарым, егер мысалға мына Рамазан айында қазір ата-анаға не істеу керек? Әрине ата-анаға жаңағы айтқандай дұға тілек жасағаннан бөлек қызметіне жарау керек. Ата-анамыз ораза тұтқан болса, ертең-ертеңгісін ерте тұрып сәресін дайындап беру керек. Кешке жақын осы Рамазанның ішінде міндетті түрде бір уақытты бөліп бір күнді сол ата-анамызбен бірге ауыз ашу керек. Ата-анамызды тарауыққа апарам десе апару керек. Ата-анамыздың дәрет алам десе дәрет суын дайындап беру керек. Киімін тазалап, сол кісілердің толық қызметінде Алла разылығы үшін біз жарауымыз керек қой. Сол кісілердің міне Рамазан айында Құран оқиым десе Құран әкеп беру керек. Бір жаңағы тексеріп, жақсылап қарап мақұлданған кітаптар шығып жатыр діни. Сондай кітап десе, сондай кітап әкеп беру керек. Мысалға қазір біздің Қазақстан мұсылмандар діни басқармасында көп деген біздің ана тілімізді аударылып кітаптар шығып жатыр ғой. Оқиым десе сонысын әкеп беру керек. Ата-ананың толық қызметінде болу керек. Рамазан айында Алла разылығы үшін олар бір жақын, өзінің ет жақын туғанын, болмаса замандас құрдасын бір зиярат қылам деген болса, апару керек. Әсіресе тарауық намаздарында, басқа кездерде апарып қызметіне жарау керек. Сыйлық берсек мәселен, иә? Сыйлық берсеңіз Алла разы болсын. Жаңа кітап сыйлап, Құран сыйлап, хадис жазылған кітаптарды сыйлауға болады. Сыйлықтар жасау керек ата-анамызға. Мына ұялы телефонды зарядтасақ, оның қуаты әрине бір күнге жетеді дейді ғой. Ал Рамазанда қуатталған иман ол кейінгі 11 айға жетеді дейді. Жаңа ағамыз айтып отқандай, бұл Рамазанда тек қана бір науқандық шара деп емес,
ол кейінгі жақсылықтардың бастауы деп қабылдаңыз. Дұрыс шығар, иә? Әрине. Рахмет. Алғаш хабарласқан телекөрермендер бар екен, рұқсат болса эфирге қоссақ. Ассалаумағалейкум, сіз тікелей эфирдесіз. Қандай сұрағыңыз бар? Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз. Кеш жарық. Оразаларыңыз қабыл болсын. Аумин, аумин. Менің сұрағым қояйын дегем. Мына ораза біткеннен кейін, айттан кейін 6 күн ораза ұстау керек дейді. Сол қаншалықты рас? Рахмет сұрағыңызға. Келесі сұрақ тыңдап отырмыз, құлағымыз сізде. Ассалаумағалейкум. Уалейкумассалам. Уалейкумассалам. Ана менің қоятын сұрағым бар еді, Рамазан айы мүбәрәк болсын, ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын. Аумин сізге де. Рамазан айының ең соңғы 10 күні қадір түнін күту керек деп айтады. Сондықтан да егер сол 10 күнде әйел адамның етек кірі келіп қалған кезде ол қандай құлшылықтар жасау керек екен, соны айтып кетсеңіз. Алла разы болсын. Рахмет, Алла разы болсын сіздерге, Алла сауаптан жасын. Бірінші сұрағына енді бұл шариғатымызда бар, хадисте бар. Рамазан айы біткеннен кейін Шәуәл айының 6 күн ораза тұтса, бұл адамға бір жылдық ораза тұтқандай сауап беріледі деген. Енді бұл Рамазан оразасы парыз болса, бұл ораза ықтиярыңыздағы, қолыңыздан келсе, мүмкін болса, иншалла ұстап, бір жылдық оразаның сауабын алғаныңыз өте жақсы болады. Көп адамдар қазір бұны жақсы біледі, діннен қазір хабары бар адамдардың барлығы. Сондықтан бұл Шәуәл айының алғашқы жаңағы 6 күнде ұстайтын ораза ғой. Сондықтан бұл оразаның сауабы жаңа айтқандай бір жылдыққа қатысты. Ал енді қазір мына Рамазан айының соңғы 10 күндігі болды ғой. Енді Рамазанның қадір түні ол соңғы 10 күннің әрбір тақ күндеріне келеді деген. Ал енді жаңа қарындасымыз сұрап жатқан сұраққа байланысты, етек кірге байланысты. Енді бұл мәселеде бұл кісі қандай да болмасын ораза жаңағы босатылғанмен, бұл кісі өзінің жаңағы Аллаға жасырын құлшылықтарын жасауға, ыстығфар оқуға, пайғамбарымызға салауат оқуға, және өзіне және өзгеге жақсылық тілеуге бар мүмкіндігі бар. Сондықтан осы күндерде тәсбих айтуға, құлшылық жасап, жаңағыдай Алла тағаланы мадақтап, жаңағы жақсы амалдар істеуге болады бұл кісінің. Жақсы. Мынау Рамазан дейміз ғой, Рамазан деген бір бәйгеге, додаға қосылған секілді болдық қой енді. Әрине. Соның соңғы айналымында енді жаңа жылқылар барлық күшін салатын секілді шабармандар. Бізден барлық күшімізді салу керек шығар, аға сізде ой қосып отырсаңыз, осы 10 күннің маңыздылығы жайлы. Енді 10 күнді шынында мысалы басқалардан гөрі соңғы 10 күннің салмағы ауыррақ шын мәнісінде. Осыған қатты дайындалу керек. Мүмкін жаңағы бұл 10 күннің күннен гөрі түні құрметтірек қой. Сондықтан осы түнінде қатты мән беру керек, бірақ күнінде жіберіп алмау керек сияқты. Мысалы адамдар өмірін дінге арнап жатады. Бүкіл өмірін. Ал енді біз бір айымыздарын емейміз, егімізді соңғы 10 күнімізді беремейміз де, кейде мысалы біреулер тірлі қутышлық дәуінде дүние жеткізбейді, қуғанменен затарым тазармайды, жуғанменен жігіттің бәрі бірдей бей болмайды, көтеріп көкіректі бұғанменен дейді ғой. Осы жеткізбейтін дүниені кішкене қоя тұруға болады енді, өшіккені сауаптың құнын егер білетін болса, қанша дүниеңнен де артық та, сондықтан осыған кішкене мән беру керек енді. Шашылып жатыр дейсіз ғой, сауаптарды жинай алатын болсақ. Ербол аға, мәселен осы 10 күнге байланысты, енді 10 күнді енді қадір түні болу ықтимал жаңағы тақ күндер деп айтып өттіңіз, иә? Сол күндер әйтеуір ұйықтамасам болды екен деп жаңағы бір сериал көріп, бойбіз пробел дейді, футбол дейді жаңағы, енді жай кездері мүмкін рұқсат етілген болса, біз қадір түндері оларға байланысты қарым қатынас қандай болған дұрыс? Енді Рамазан айы өзі қадір түні ол Құран түскен. Сондықтан Рамазан айында Құран түскен қадір түнін біз қадірлей білуіміз керек. Жалпы дініміз исламда барлық амал иннамал а'малу бинниет деп өздеріңіз білесіздер, ниетіне қарай болады. Сондықтан әрбір адам қадір түні Алланың рахымынан, пайғамбар шапағатынан, жәннаттан, екі дүниенің береке бақытынан үмітін үзбестен Алладан қол жайып дұға қылып, сол түнді жақсы ниет қылып, осы қадір түнін мен осы қадір түнінде берілетін 1000 айлық сауаптан Аллаға шүкір мен аламын, осы сауап маған нәсіп болады деп үміттеніп, жаңағы ықылас ниетімен жасап дұға қылу керек. Жалпы біз түсінген осы жерде қадір түнін тек қана осы мына Рамазан айында қадір түні бар ғой, осы қадір түнін қалай қадірлесек,
әрбір түнді де солай қадірлей білуіміз керек. Әрбір күнді де ол Алланың берген нығметі. Жаңағы Серік ағамыз айтып отыр ғой, мына өмір бойы дінге арнайды адамдар деп. Ендеше осы қадір түні ең кем дегенде қазір сыныққа сылтау жүрмейтін уақыт. Сол күні кешке жақын балаларыңызбен бірге Құран оқыңыз. Көптеген өзіңізге және өзгеге жақсы тілеңіз. Өйткені мұсылман адам өзінде өзгені де ойлайды. Ол әр уақыт өзіне не тілесе, өзгеге соны тілейді. Біздің балаларымызға отырып жақсы үлгі болатындай ақыл кеңес айту керек. Мысалы, ата-ана дегеннен кейін ата-ана бола білу керек кейбір адамдар. Сондықтан жаңа балаларымызға жаңағы айтатынымыз, біздің халықта өз өмір бойы қалыптасып қалған үш ауыз сөзбен тәрбиелейді ғой. Ұят болады, сауап болады, обал болады деген сияқты. Сондықтан балаларымызға қадір түнді, қадір түнін күтетін адамдар әрине кешке жақыннан таң атқанға дейін Құдай күш қуат берсе ұйықтамай отырып Құран оқып, намаз оқып, істіғфар оқып, салауат оқып, дұға жасап, көп деген дұға жасай беру керек. Оның көптігі болмайды. Жақсы, рахмет. Серік аға, енді тақырыпқа қайта оралсақ, ата-ана тақырыбы қай кезде де жырланатын, қай кезде де көп шығармаларға арқау болған тақырып қой. Осыған байланысты өзіңіздің де бір алып келген қонақ кәдеңіз бар секілді. Соны айтып бір пікіріңізді айтып берсеңіз. Мен осы әкеме, анама шығарған өлеңдерім болатын, бірақ оны эфирден де оқып қойған, мен бір оқылмаған бұрынғы сол альбомнан алған өлеңімді оқып бергім келіп отыр. Қос дарағым, үүлдеп үн шығарса, ояу бала тербеткен ақ бесікті баяу ғана, менің көңіл көгімнің күн мен айы сендерсің ардақты әке, аяулана, күзеткен перзентінің қас қабағын, жапырағы алтыннан қос дарағым, Раббымның алдында өздеріңді разы ете алмай қалудан жасқанамын. Жан сырын жаратқанға ақтаратын, сендермен жарықмаған қапқара түн, жәннәттің бағын бетке абышар болсам, өздерің қуат берер қос қанатым. Өткізгім жоқ сендерсіз жеке бір күн, көп биікке бүгінде көтерілдім, мәңгі бақи жүрсеңдер деп тілеймін, бақытына бөленіп екі өмірдің. Бұл енді бар мұсылмандардың атынан жазып отқан өлең. Енді мұсылманшылықтың үлкен бақыт екенін осы жерде бір айтқым келеді. Жақында ғана бір орыс әйел кішкентай баласын мешітке алып кепті. Осы бір көрші елдерде, Ресей жақта алып кепті дағы, айтты, мынаған мұсылманшылықты үйретіңдерші, ислам қабылдатыңдаршы депті. Болған оқиға. Иә. Ал енді өзіңіз не қабылдамайсыз, мен енді христианмын деп айтады дейді. А неге бұған қабылдатайын дейсіз? Ылғи байқаймын дейді да, мұсылмандар ғана дейді ата-анасын алақанына салып жүреді екен дейді да, бізде ондай бола бермейді дейді да, бізде анасы жалғыз қалады, атасы жалғыз қалады, сондай сондай болып қалады дейді. Ата-анасын қалдырмайтын және өмір бойы оған құлшынып қызмет ететін мұсылмандар екен, менің балам мұсылман болғанын қалаймын дейді да, мен сондай бір жалғыздықта қалғым келмейді дейді. Не деген керемет. Және қосымша ол кісінің жаңағы айтқаны бар ғой. Күнде таңертеңгісін менің көршім мұсылман. Сол мұсылманның ата-анасына жасап жатқан құрмет ізетін көріп қызығам деген екен. Енді ата-анаға жаңағы айтып атқандай, бұл дүниеде мінекей мынау ақын ағаларымыз, асыл ағаларымыз арнау жазып жатыр. Ал енді біз мынау дін жолында жүргеннен кейін көреміз. Мысалға, бұл ата-ана деген пайғамбарымыз жазған хадисте ең жақсы амал не дегенде білесіздер? Уақытында оқылған намаз. Және не? Берул валидайни. Ата-анаға жақсылық жасау. Ата-анамызға қызмет қылу. Солардың көзінің тірісінде разылығын алып қалу. Біз имам болып жүрген кезде көп адамдарды көрдік. Ата-анасының көзінің тірісінде қызмет қылған сондай ақтық дем, яғни жан тапсырар алдында өз балаларына разылығымен, келіндеріне дейін, балаларына дейін ақ батасын беріп, солардың тілеуін тілеп, солардың батасын беріп, ырзашылығын беріп, ол көзінің тірісінде алу керек. Үлдеме бүлдеге орау керек. Қадірлеп, құрметтеу керек. Барам деген жері болса барып, тіптен қажылыққа да барып келу керек. Санаторияға демаламын десе, апарып демалдыру керек. Мысалға, анамыз төркініндегі жақындарын аралап келем десе, апару керек. Әкеміз өзінің туған туысы жаңа айтты ғой, қызметтестерін барам десе, апару керек. Мысалға, біз имам болып жүргенде Серік аға, біздің мына тарихымыздың темір қазығы, алтын қазығы Тараздағы мына тарихи әулиеата мешітінде жүргенде мен бір жамағатымыз бар еді. Өте қатты қызығатынмын сол кісіге. Әкесі екі аяғынан айырылып қалған. Зеден төмен. Сол әкесіне әр уақыт ылғи да жұма күні көтеріп алып келетін. Ол Рамазан кезінде тарауыққа келетін. Сол тура мешіттің жанында мына махалла дейді, сол жерде тұрды. Сол әкесін, енді анасын емес, әкесі еді. Сонда жаңағы арбада отырса да, сол мәшинемен әкеп, соны көтеріп апарып, соның қолын жуып, бетін жуып, дәрет алғызып, жаңағы жұпар иіс сеуіп, мешіттің ішіне алып кіріп,
сондай құрмет деген, енді өздеріңіз білесіздер, ата-анаға қазір Меккеге қанша адамдар барып жатыр. Міне еліміздің егемендіктің арқасы. Жақсы. Береке. Сол Меккеде де көресіздер. Рахмет пікіріңізге, Алла разы болсын. Тараз бен тікелей қосылымның реті келіп тұр екен. Осы сол қосылымға кезек беріп алсақ. Жақсы, Алла разы болсын. Ассаламу алейкум, Нұғман аға. Тараз қаласында қандай жаңалықтарыңыз бар? Уа алейкум ассалам, Алматы. Құрметті көрермендер, сіздер бүгін күні Тараз қаласынан тікелей қосылымды тамашалап отырсыздар. Бүгінгі тікелей эфирдің қонақтары Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының Жамбыл облысындағы өкіл имамы Данияр Әли Мұхамедұлы және облыстық Ақжол газетінің бас редакторы жазушы Көсемәлі Сәттібайұлы. Бірінші сұрақ Данияр мырза өзіңізге. 10 күн айырмашылықпен келетін биылғы оразаның былтырғы оразаға қарағанда қандай айырмашылығы бар? Және де осы ораза айында қандай шаралар өткізіліп жатыр, жоспарда қандай істер бар? Ассаламу алейкум, есі мұсылман. Қазақ елі, баршамызға қасиетті Рамазан айы. Өзінің шуағын, рахымын, мағфиретін төксін деп дұға етеміз. Айқатында біз үшін ұлық болған Рамазан айы келіп жетті. Бүгінде Рамазанның 20 күндігіне де келіппіз. Әр мұсылман баласы осы Рамазан кіргелі Алла үшін ораза ұстап, құлшылығын Аллаға арнап, әрбірісінде Аллаға ниетін қалыс еткен мұсылман үшін Рамазанның әрбір күні қадірлі. Бүгінде біздер міне Рамазанның көз ашып жұмғанша 20 күні өтіп қалыпты деп бүгінде ораза ұстаған жандардың барлығы айтып жүр. Бірақ әлде мені Рамазанның соңғы 10 күндігі бар. Әрбір осы ораза ұстаған кісілердің Рамазанның әрбір күні қадірлеуіне әлде болса мүмкіндік бар деген сөз. Өйткені Рамазан бұл мүмкіндік айы, құрметті ағайындар. Енді Рамазан айы келгенде әрбір отбасы, әрбір жанұя сонымен қатар мешіттерімізде Рамазанға жылда дайындық көреді. Әлбетте Жамбыл облысы бүгінде 295 мешіті бар. Жаңағы мешітке Аллаға шүкір бүгін біздің облысымыз бүгінде қатары көбейіп жыл сайын мешіттер артып келе жатқан облыстың бірі. Біздің облыста биылғы жылы Рамазанға жылдағы Рамазан қарағанда әлбетте жыл сайын біз қандай бір халыққа елге тартымды жақсы көрегенді дүниелерді тартсақ деп біз осы ақылдасып жоспарлаймыз. Биылғы жыл осы Рамазан кіргелі біз ең мынау Мүфти хазіретіміздің биылғы жылы Қазақстан мұсылман діни басқармасының ислам және отбасы жылына орай біз барлық мешіт қызметкерлерінің ұстаздарымыздың мынау ортасында сол бүлдіршіндердің арасында жарапазан сайысын алғаш рет ұйымдастырдық. Керемет жалпы сол 3 жас 4 жасар балалардан және бүлдіршіндерімізден бастап 13-14-ке дейін балалар кәдімгі өзіміздің жарапазан жырын жатқа айтып барлық өздерінің өнерлерін көрсетіп оларға біз арнайы сый сияпат көрсетіп керемет бір жақсы бастама болды. Әлбетте Рамазан айы сонымен қатар бүгінде Алла тағаланың ораза ұстаған кісіге екі қуанышы бар дейтін болса, сол екі қуанышының бірі ауызашар сәтіндегі біз үшін ең үлкен уақыт. Сол ауызашар сәтінде бүгінде міне қаламыздың 6 мешітінде күнделікті жамағатқа әрбір мешітте 100-ден асатын жамағат бүгінде ауыз ашып сол жаңа елге халыққа дұға етіп барлық өткен бабаларымызға әлдімен ораза ұстай алмай жүрген азаматтарымыздың хақысына Алладан хидаят сұрап, иншалла Рамазанның барлық күнінде есі мұсылман жамағаттарымыз ораза бекітіп, ауыз ашып өткізіп жатыр. Әрі биылғы жылым Аллаға шүкір Рамазан Құран айы дейміз. Бұл айда әрбір мұсылман баласы Құранға аса көп көңіл бөлу керек. Әлбетте ол Құранды біздің сол мынау кешкілік тарабих намаздарында мешіттерімізде хатым Құран түсіріледі. Биылғы жылы ең көп Жамбыл облысы бойынша 36 мешітте алғашқы күннен бастап хатым Құран басталды. Тіпті Тараз қаласының өзінде міне бүгінгі күнде 16 мешітте хатым Құран түсіріліп жатыр. Міне бұл біз үшін, жамағат үшін өте бір қуанышты, үлкен бір жақсы жасалған ізгі амал болды. Өйткені Тараз қаласы жылдан жылға үлкейіп келеді. Мынау жан жақтан келген жамағаттың қолайлы болу үшін қаламыздың барлық мешіттерінде мынау шеткі маңайлы орталықтарда мынау біздің мөлтек микрорайондарымызда ана жамағаттар қолайлы болу үшін біз барлық үлкен мешіттердің жаңағы мүмкіндік жасап сол жерге қарияларды алдыртып арнайы иншалла хатым Құран түсіріп жатырмыз. Енді алла бұйырса соңғы мына 10 күндігімізде ең асты келіп мына қадір түніміз біз үшін мың айдан да қайырлы қадір түніміз. Иншалла барлығымызға өз нұрын шапағатын мейірімін төксін.
енді біздің мешіттеріміз осы мына қадір түнде нен кейін мынау арнайы азаматтарымыздың зекет беріп қайырымдылық беріп жатқан азаматтарымыздың қолдауыменен 500 отбасына қайырымдылық шарасын ұйымдастырғалы жатырмыз. Алла бұйырса, иншалла бүкіл облысымыздың барлық мысалға ауылдардағы сол әл-ауқаты төмен отбасыларына біз осындай бір ізгілікті қайырымдылық шарасын жасасақ деп отырмыз. Ал айт күнінің қарсаңында біз мына жылдағы өзіміз дәстүр бойынша арнайы қоғамдық көліктерді тегін мынау біздің аудандық орталықтарына, Тараз қаласынан аудандық орталықтарына биыл да сол Рамазанның соңғы күніне қойып отырмыз. Ел өйткені ертең айт деп дайындалады. Сол күні алыстан ауылдан келген кісілер қалаға келіп базарлық жасап, иншалла сол сауапты іске біз де атсалықсақ деп сонда бір іске жаңағы қайырлы істі биыл да иншалла ұйымдастырамыз, жоспарлап отырмыз. Алла разы болсын. Рахмет, рахмет. Құрметті Көсемәлі Сәттібайұлы, біз сізді 5 парыздың 5-ші парызын қажылықты орындап келген азамат ретінде, бірінші жыл ораза ұстап атқан жоқсыз, Құдайға шүкір, 5 мезгіл намазы бар. Облысымыздың зиялы қауымының сондай белді белсенді өкілі ретінде білеміз. Осы халқыңызды, жұртыңызды қасиетті Рамазан айымен құттықтап, ораза жайында бір ауыз тілегіңізді айтсаңыз. Рахмет. Ассалому алейкум, қадірлі көрермендер. Барлықтарыңызды, баршаларыңызды қасиетті Рамазан айымен құттықтаймын. Мынау қасиетті айда жасаған ізгі амалдарыңызды, жақсы тілектеріңізді, дұғаларыңызды Алла Тағала қабыл етсін. Енді шынында да маған ораза ұстау бала кезден жаныма жақын, өйткені мен намаз оқып, ауыз бекітіп, айт намазына барып жүрген отбасында дүниеге келдім, сол отбасында тәрбиелендім. Аталарымыз, апаларымыз қолымыздан жетектеп айт намазына апарған әлі күнге дейін есімде. Мен бүгіні соны қайта сағынышпен еске алып отырмын. Ол кісілердің жатқан жері жайлы, топырақтары торқа болсын, Алланың нұрына бөлсін, шапағатына бөлінсін. Айтайын дегенім, мынау әрбір Рамазан айы біз үшін қасиетті. Жаңа Рамазан дегеннен шығады, менің бірақ ағамның атын Рамазан деп қойған. Ол кісі де бұл дүниеден өтіп кетті. Енді мен осы ораза бекіткен кезде біздің отбасымызда алғаш мен жалғыз өзім бекітіп жүрдім. Енді міндетті түрде әйеліміз сәресі беріп, сауап алам деп өзінше ынта қылып жүріп, бүгін міне Құдайға шүкір отбасымызда 4 адам ораза бекітіп отырмыз. Әйелім және 2 балам. Досқан Олжас деген. Олжасты өзіңіздеріңіз білесіздер, белгілі боксшы бала. Қазір соның әрбір ауызашардан кейін мешітке барып, тарауих намазына тұрып, өзінің парызын адал орындап жүргені сүйсінемін. Сүйсінемін. Ендігі менің мына тілейтінім жұрттан, жаңа айтқанымдай, мына ораза айында ізгі амалдарды көп жасап, мына еліміздің болашағының жарқын болуы үшін жақсы дұғаларымен жүруіне, таза жүруіне өзім тілектестігін білдіремін. Рахмет аға. Құрметті көрермен, бүгінгі Тараз қаласынан берілген тікелей эфир өз мәресіне жетті. Келесі жылға, келесі Рамазан айына аман есен жетуімізді Алла нәсіп етсін. Ассаламу алейкум уа рахматуллахи уа баракатуху. Уа алейкум ассалам уа рахматуллахи уа баракатух. Нұғман аға, Тараз қаласы, сіздерге Алла разы болсын. Құрметті телекөрермендер, біз тікелей эфирімізді одан әрі қарай жалғастырамыз. Бүгін бізде эфирде қонақта Алматы қаласы Бәйкен мешітінің наиб имамы Ербол Сағиұлы және белгілі ақын Серік Қалиев екендігін естеріңізге саламыз. Қояр сауалдарыңыз болса, дәл қазір төмендегі телефон нөмірлеріне хабарласуларыңызға болады. Серікаға тақырыпқа қайта кіріссек, жалпы адам қартайған соң бір бала сияқты болады, ренжігіш келеді, көп нәрсе жақпай бастайды, көп сөйлескенді ұнатады. Кейде балалар осындай бір қылықтарын көтере алмай қалып жатады ғой. Осыларға қатысты айтар кеңесіңіз? Қазақта айтады да, 6-ға дейін бал ерке, 60-тан кейін шал ерке дейді. Иә, ол еркелігі болады міндетті түрде. Ол әр адам бір нәрсені білу керек. Егер жаңағы әкеңе не көрсетсең, соны өзіңнің балаңнан көресің дейді да. Сондықтан қандай жаңағы көңіліне ұнаңқырамай тұрса да сабыр сақтау керек. Өйткені жаңағы ерекең айтты ғой, жаңа Алланың аяты. Түхтеме дейді да. Түхтеме деген сөз, яғни тіпті саңағы сөз жақпай баратса да ешқандай реніш білдірме деген. Өйткені ол жерде сөз тыңдамай кету деген болмасын деген сияқты. Сондықтан
мысалы егер әкесі емес бар ғой жаңа бар басқа бір адам болатын болса мысалы жаңа бастығы болса кейде әйел болса соның бәріне мысалы шыдайды сабыр етеді ғой әкешесі одан да құрметтірек емес па сіз деп сөйлеуі мүмкін бірақ әкешесіне кейде сен деп сөйлейтін жағдай болса кейде әке шешеге сен деп сөйлеп қалып жатқандай жағдайлар болады сондықтан мүмкіндігінше сол сабыр қылу керек өйткені өзінің балалары көріп тұрады ғой әке шешесіне қалай құрмет жасап жатқанын кейін сол балалар өзіне де көрсетеді ғой осыны білу керек та сондықтан енді әке шешені қолынан келген кезде жаңағы бағалау керек қой енді бір кісілердің мысалы баласы болмай қалатын жағдай барады жапонияда бір оқиға болған екен бір хабарландыру шығады мен әке шешемді сатамын дегенші елдің бәрі төбе шашы тік тұрады не деген оңбаған бала мынау деп қатты күйінеді содан кейін бір жас семья өздерінің үйде жоқ екен өздері жаңағы квартирада тұратын сол жаңағы сатып алуға барады ғой мына оңбаған адамнан әке шешесін сатып алайық та алақанымызға салып аялайық дейді ғой сөйтіп барса ана кісі дәулетті кісілер ешқандай жаңағы біреуге мұқтаждығы жоқ сонда олар бір мейірімді бала іздеген екен өздерінде бала жоқ екен сондай бір мейірімді жаңағы жастар іздеген екен өздеріне бала қылып алғысы келіп және өте дәулетті екен соның бәрін жаңа біреуге қалдырып кеткісі келген екен ғибрат оқиды сізге рахмет тағы бір хабарласқан телекөрермен бар екен тыңдап отырсақ содан кейін сізге сұрақ қоямыз ассалаумағалейкум тыңдап отырмыз сұрағыңыз қандай мына ата аналарымыз қайтыс болып кеткендер енді артынан қалай сауап қылсақ болады сол жөнінде сұрамақшы едім рахмет алла разы болсын өте жақсы сұрақ бісмілла мынау дүниеден қайтып кеткен адамға Абдуллах ибн Умардан жеткен хадисте пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтады әкең шешең дүниеден өтіп кетсе соның көзін көрген жақындарымен сыйлас қарым қатынасыңды үзбе және солардың туған бауыр ағайындарымен қарым қатынасыңды үзбе дейді біз жалпы қазақ халқы әлімсақтан бері мұсылманбыз мұсылмандық қадір қасиетімізді жоғалтқанымыз жоқ құдайға шүкір жаңағы ата анамыз дүниеден өтіп кеткен болса сол көзін көрген адамдарды қадірлеп құрметтеп сәлем беріп соларды көрсек алыстан бірінші сәлем беруіміз керек бес уақыт намаз жаңа намаздан кейін біз әр уақыт құран оқимыз аллахумма ғафирли вали валида валил муъминина ва йаумил хисаб деп дұға қыламыз тірі адамға татулық керек тіршілік керек дүниеден қайтқан адамға артта қалған ұрпағының пайғамбарымыз хадисінде айтқандай ядуулу лаху деп оларға дұға қылып қоюымыз керек құран қасиетті сол қасиетті құранның қасиетті әріптеріндегі бүткіл сауапты алла разылығы үшін алла өз құдіретімен сауабын соларға нәсіп ет деп бес уақыт намаз мен айтар едім намазға жығылу керек және намаздан кейін аллаға шүкір ата анамызға дұға қылу керек оны анда санда жылына бір рет айт болмаса құрбан айт болмаса басқа бір кезде туған күнде құран оқытып қана қоймай бес уақыт намаз оқу керек намаз оқып бойыңды ойыңды қаныңды тазартып бүткіл сана түйсігіңді тазартып сол ата анамызға күнделікті бес уақыт намаздан кейін құран оқып тұруымыз керек жұмада да құран оқытып дұға қылуымыз керек соның жаңағы жақындарымен бетағами тағам дейді ғой дастархан басында жиіп солармен құдайға шүкір бас қосып соларға дастархан басында бір ғибратты әңгімеге шақырып тұру керек елеп ескеріп және кембағалдар көрген болсақ соларға ятасадақа анхума дейді ғой жаңағы сауабын бағыштап сол кембағал жарлы адамдарға садақамызды беріп тұруымыз керек иә сол кісілерге сауабы болсын соларға жаңағы деп солардың атынан да беріп тұруымыз керек бір жеміс тал ағаштарын егуіміз керек жүрген жерімізді көгертіп көктетіп мынау пәленшенің ұрпағы еді деп ата анамыздың жаңағы атына сондай бір үлкен алғыс келетіндей ізгі амалдар істеп жүруіміз керек жақсы сондай ақ мынау ата анаға құрмет дегенде дастарханда отырғанда жаңағы олардан бұрын асқа қол созбау деген секілді бар екен иә мәселен олардың алдында дауысыңды көтеріп қоймау деген сияқты иә алдына түсіп кетпеу бірінші болып сәлем беру ең бастысы әкеңізге де аяулы анаңызға да сыпайы болып бірінші болып сәлем беру соларға бірінші болып хабарласу қашан әке шеше мені іздейді демей және солар отырған жерде сыпайылық таныту дастархан басында отырса бісмілла деп солардың батасымен дастарханды ашқызып сол кісілердің аллаға шүкір қас қабағына қарап жаңағы айтқандай тіптен сол кісілердің мысалға бір жаққа шығып бара жатсаң батасын алу ырзашылығын алу хабардар етіп айту бір мәселе болса ақылдасу себебі әкең де шешең де анаң тірі кезінде сол ақылдасып сол көңіл бөліп тұрмасаң уақыт сағаты келгенде бір кісі айтқандай қабіріне барып бармағыңды шайнап қаласың
сондықтан көзінің тірісінде сол батасын алып ақылдасып әрбір істе сол кісілермен ақылдасып отыру керек. Ата ана еш уақытта балаға жамандық тілемейді. Пайғамбарымыз айтады ғой, бірінші анаңа және әкеңе жақсылық істе деп. Өте жақсы, Алла разы болсын. Тағы бір хабарласқан телекөрермен бар екен, рұқсат болса қоссақ. Тыңдап отырмыз, сұрағыңыз қандай? Мен сұрайын дегенім, айт намазда әйел адам мешітке обязательно барып оқу керек па? Ал жоқ болса үйде қалай оқу керек сол айт намазда? Рахмет сұрағыңызға. Енді Аллаға шүкір, бұған мен бұл кісіге қосымша біздің мынау Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы қазір фәтуа сайтын ашқан және сол бөлім жұмыс істейді, сол жерге де хабарлассын. Жалпы әйел адам айт намазы бұл кісілерге міндетті емес. Егер оқуға өзінің некелі болған жарымен барса болады, егер бара алмаса бұл кісілердің мойнынан ол ешқандай несі жоқ, жаңағы қарызы деген сияқты. Өзінің үйінде де оқу қажет емес пе? Міндет емес. Жақсы. Енді ораза тақырыбына да бірақ мешітке барып оқуына өзінің некелі жарымен болады. Болады, мәселе жоқ дейсіз ғой. Серік аға, енді оразаны тек қана ашуға емес, бұл тек асқазанның емес, бұл құлақтың да, көздің де, тіпті ойдың да оразасы деп жатады. Осының бір даналығына, осыған бір пікір қоссаңыз. Дұрыс қой, енді мысалы оразада негізгі мәселе жаңағы су мен тамақ емес, негізгі мәселе сол тіл мен көз ғой. Сондықтан оразада адам бұл жерде де тағы мысалы адам аштықты Алла тағала не үшін беріп жатыр? Өйткені өзің қалап тұрған, өзіңе халал болған нәрселерді істемейсің ғой. Сөйтіп нәпсіңді сындырасың. Ал нәпсі сенің жауың ол. Нәпсімен күресу керек. Нәпсіге күресу үшін сен шынығуың керек. Ол шынығатын кез осы Рамазан. Аштық арқылы өзің мысалы нәпсіңді жеңіп тұрасың. Өзің нәпсіңе үстем болатын, нәпсіңе патша болатын кез осы ғой. Сондықтан осы кезде адамдар өзін жаңағы тұқыртып алу керек та, нәпсін тұқыртып алып иманын күшейтіп алатын кез осы жерде. Осыны мүмкіндікті жібермеу керек деген жаңа айтып жатқанымыздың бәрі осы. Сондықтан да бұл жерде әшейінде адам өте қиын нәрсе, енді айтуға оңай, бірақ мысалы сабыр сақтап қалу, бір ашуланған кезде болмаса біреуді бір тілін қышып тұрады, бір жамандай жібергің келіп тұрады, сол кезде өзіңді ұстай алатын болсаң, өзіңді тежеуді үйренсең, бұдан кейінгі өміріңе де оның үлкен пайдасы болайын деп тұр да. Сондықтан аға, осы жерде қатты өзіңді тәрбиелеп алу керек. Жақсы. Ербол аға, енді бізге хабарласқан телекөрермендердің көпшілігі Рамазанның соңғы 10 күндігіне байланысты сұрақ қойып жатыр екен. Енді оның барлығын бірдей эфирге қосу әлбетте мүмкін емес. Осының маңызы мен мәнін туралы тағы бір ашып айтып өтсеңіз. Бүгіннен бастап жалпы қадір түнін қалай күтуіміз керек? Рамазанның соңғы 10 күнін қалай өткізуіміз керек жалпы? Тағы бір шегелеп өтсеңіз. Қазір енді Рамазанның соңғы 10 күндігін жаңа айттық қой. Мынау мешіттерімізде тарауих намазынан кейін оңаша өзің қалған кезде жаңағындай осы қадір түнінде берілетін мың айдың сауабынан еш үмітіңді үзбестен құран оқумен, намаз оқумен, жаңағы көбінше алладан істіғфар оқып, пайғамбарға салауат оқып дұға қылып өткізуіміз керек. Енді мынау көп адамдар кейде болмаса отбасыңызбен де ағайын туысыңызбен де жиналып бір үйде отырып Алланы ұлықтап және сол жерде жаңағындай шариғатымызды айтып және сол жерде жаңағы даналы ойлардан, жаңағы небір даналы мысалдардан айтып бір бірімізге жақсы уағыз айтып жақсылыққа шақырып өткізсек болады. Енді қатты ұйқымыз келсе не істеуіміз керек? Енді дінде мынандай нәрсе бар, мәжбүрлік деген нәрсе жоқ. Егер адамның жаңа айттық қой, амал ниетімен қабыл. Ал енді жаңағы ниетің дұрыс болмай ешқандай дұға жасамасаң, я бір отырып жаңағы бір құран оқымасаң, бекерден бекер жаңа ұйықтамайын деп отырып бос өткізу болмайды. Адам ұйқысы келген кезде демалып ұйықтауға шариғат еш уақытта тыйым салмайды. Сондықтан Аллаға шүкір, демалғысы келген адам демалсын. Бірақ қадір түнін кешке жақын қас қарайып жаңағы құптан намаз оқығаннан кейін, ақшам намазынан кейін, құптан намазынан кейін қадір түні отырасың ғой, бүгін қадір түнін күтемін деп. Сол кездегі ең бастысы сол жаңағы айттық қой, Алланың рахымынан жарылқау тілеп, Алланың жаңағы екі дүниенің берекесінен, жәннатынан үмітіңді кәдімгідей үзбестен Алладан соны шынайы тілеп дұға қылып Аллаға шүкір. Тіптен айтады ғой кейде ақыретте, бұл дүниеде біз енді кейде бір айырылып жаңағы мүсибат шеккен кезде бір бірімізден уақытша айырылып қаламыз. Тіптен сол қиямет күні Алла бізді қайғыртпа, қол ұстасып баршамыздың жәннат болуымыз нәсіп ет, күнәміз болса кешір деп дұға қылу керек. Біз пендеміз,
бәрімізде кейде бір өмір болғаннан кейін мұсылман адам мына үлкен жеті күнәдан аулақ, Құдайға шүкір, енді оған бәрі көз жетеді. Бірақ дегенмен бір жаңа Серік ағам айтқандай, өмірде бір пендешілік бір нелер болып қалады. Сондай ұсақ түйек күнәлер болса, Алладан сол күнәміздің кешірілуін көп тілеуіміз керек, дұға қылуымыз керек. Жаңағы айтқандай, өзімізге, қияметтік болған көршілерімізге, замандастарымызға, балаларымызға, ұрпағымызға, елімізге, халқымызға, әлемге бейбітшілік тілеу керек. Жақсы дұғалар жасау керек. Өйткені соны мүмкін болса жария қылмай, мен қадір түнін күттім деп. Өйткені Құран түскен ай Рамазан. Құранда Алла Тағала айтады: "Тазаруға ма хуфия садақаллаһул азим." Сендер жасырын түрде құлшылық және Алладан жарылқау тілеңдер дейді. Біз қазір альхамдулилля мынау Рамазан айы болғанын айтып отырсыздар ғой. Міне біз осы қанша жылдан бері Серік ағамда білет Таразда жұмыс істедік, басқа жақтарда да бала күнімізден иман болған кезде көрдік. Кешегі күн мен бүгінгі күнді салыстыруға болмайды. Бүгін Аллаға шүкір, бір Алланың нығметі, екінші елбасымыздың және ел қамында жүрген азаматтардың еңбегі. Еліміз Құдайға шүкір еңсесі биік. Бір Таразда 16 мешітте жаңағы қатым сүзіліп жатыр дейді. Аллаға шүкір. Енді ол бүткіл облыстарда халық, мысалы мына Алматы қаласының өзінде қазір бас имамдардың көп қарилар қазір. Аллаға шүкір, қазір Құран жаттаған, Құран толық жаттаған қариларымыз көп. Кешегі күні біз кейде тарауық өткізгенге қари таппағанда уақытымыз болды ғой. Сондықтан Аллаға шүкір, қазір Құран жаттаған құрметті, қадірлі қарилеріміз көп. Бұдан да көбейе берсін альхамдулилля. Бұл кешірім айы. Және мұсылман адам жалпы өмірінде кешірімділікті ұстану керек. Мына бас мүфтиіміз Серікбай Жораз биыл бір жақсы сөз айтты ғой: "Өзгеруді өзіңнен баста" деп. Сол айтқандай, бұл иман бар адамда ұят бар, ақыл бар. Халқымыз айтады ғой, болмасын деген оң басын деп. Құдайға шүкір, не болса да біреуден жақсы нәрсе тілеуіміз керек. Енді эфиріміздің аяқталуына өте аз уақыт қалды. Біраз пікір айттыңыздар, Алла разы болсын. Бір 90-ау сөзін толықтай түйіні бар дейді ғой. Серік аға, өзіңіз бастап, имамымыз қоштап дегендей, ата-анаға деген құрмет қандай болу керек? Рамазанның соңғы күндерін қалай өткізуіміз керек? Жалпы бір қорытсаңыз. Енді аз айтылған жоқ сияқты. Дегенмен енді бұрынғы кісілерден қалған бір үлгіден бір екі нәрсе айтуға болады. Кезінде де Баязид Бастами деген кісі үлкен ғалым болған екен. Соған ел сұрайды: "Осындай дәрежеге қалай жеттіңіз?" дегенде, мен дейді, анамның дұғасымен жеткенмін дейді. Сонда кішкентай кезімде дейді, үйде су таусылып қапты дейді. Анам жаңағы ұйықтап бара жатып, ауырып атып жаңағы су сұрады дейді. Сонда ауылдың сыртына қараңғыда барып су алып келгенше анам ұйықтап қапты дейді, соны күтіп отырмын дейді. Сен оянған кезде жаңағы суды беріп ем, басында түсінбей қалды да, сосын: "Иә Раббым, мен мына балама разымын, сен де разы болшы" деп айтты дейді да. Сол анамның дұғасымен жеттім дейді. Сол үлкендердің, ана ата-аналарымыздың дұғасын алайық. Рахмет. Қысқаша ғана. Енді Алла разы болсын, Рамазандағы барлық дұғалар қабыл болады. Аспан есіктері ашық, өздеріңіз білесіздер. Сондықтан өзімізге не тілесек, өзге соны тілейік. Және елбасымыз айтқандай, елдің қамын тілейік. Елдің ертеңгі болашағы ол сіздің болашағымыз бәріміздің. Мынау жаңа айтқанда да бір қаридің оқиғасы есіме түсіп жатыр. Қаридан сұраған екен: "30 пара Құран жаттауға қиналған жоқсың ба?" "Жоқ" деп. Сонда "30 пара Құран жаттауға еш қиналмадың" деп жаңағы разылығын айтып жатса, анасы айтады дейді: "Осы баланы әр уақыт емізген кезде мен Құран Фатиха оқушы едім" деп. Сондықтан біздің халқымыз айтады, баланы ананың бойынан, баланың ойына кіреді дейді. Сондықтан бала шағамызға біз көп ақыл айтқаннан гөрі көп жақсы істі істеп үлгі қылып көрсете білуіміз керек. Өйткені бала айтқаныңды емес, істегеніңді істейді. Сондықтан биыл мына бас мүфтиіміз ислам және отбасы деп Серікбай Жораз биыл жариялады ғой. Барлық мұсылмандар отбасымызда бала шағамызбенен қадір түнін күтіп, қадір түнінде бірге отырып, осындай қадір қасиет, құлшылық, бүткіл қайырым, осындай жақсылар нәрселерін, әңгімелерін төңірегінде жасауымыз керек. Және біз енді бүткіл жаңағы әлемге қазір Қазақстан өзінің бірлігімен, бейбітшілігімен, дінаралық, ұлтаралық түсіністігімен үлгі болып отқан халықпыз ғой. Сондықтан Рамазан айында біз бүткіл әлемдегі елдің тыныштығын тілейік, бірлігін тілейік. Рамазан айымыздан Рамазанға жете берейік. Жұмадан жұмаға күнә кешірілгендей, Рамазаннан Рамазанға дейін күнәлер де кешіріледі. Рамазаннан Рамазанға аман есен жетейік. Қадір түні бұл тағдыр түні. Сондықтан келер жылғы қадір түніне аман есен жетуімізге, бір бірімізге дұға жасап, тілектес тіреу болып жүре берейік. Жақсы, рахмет пікірлеріңізге. Мынау Элит Құрмет деген кондитерлік шоколад фабрикасы, түріктің кондитерлік шоколад фабрикасы бүкіл қазақстандықтарды осы қасиетті Рамазан мерекесімен құттықтайды. Енді біздің тікелей эфирдің демеушісі болғандықтан біз осы компанияның өнімдерін сіздерге ұсынбақшымыз. Сіздерге хадия ретінде. Рахмет, Алла разы болсын.
Ағамыз сізге үйге барып, бұл қадияларыңызды міндетті түрде отбасымызға апарамыз. Өйткені ол қыз бар Құдай берген. Соларға апарып, мінекей асыларынадан деп сүйіп көретін телеарна Құдай қаласа міндетті түрде дәмауыз тигіземіз. Рахмет келгендеріңізге, уақыт бөлгендеріңізге. Барша адамдар ниет қабыл болсын. Құрметті телекөрермендер, осымен біздің хабарымыз аяқталды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам кімде кім оразаны Алладан сауабынан үміт ете отырып, шынайы ниетпен ұстайтын болса, оның өткен күнәлері кешіріледі деген. Алла Тағала баршамыздың күнәмізді кешіріп, қиямет күні Райан қақпасынан жәннатқа кіруімізді нәсіп етсін. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.